Экранда болсын Димаш Құдайберген. Қазақтың өнерін барша әлемге танытып жүрген Димаш Құдайберген! Димаш Құдайберген. Ассалаумағалейкум Димаш мырза, сізді өте көргенімізге қатты қуаныштымыз. Біздің осы New Vision форумының қонақтарына бір сәлем беріп қойсаңыз. Ассалаумағалейкум құрметті жиналған қауым. Ел аман, жұрт дін аманда, сіздеріңіздің нұрлы жүздеріңізді көріп, қазіргі таңда қауышқаныма мың мәрте қуаныштымын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Қонақжайлығымызды танытып, бір-екі ауыз шетелден әлемнің түкпір-түкпірінен келген қонақтарымызға бір-екі ауыз ағылшынша амандасып жіберейін. Dear ladies and gentlemen, welcome to Kazakhstan. For me, great honor to be here. Құрметті хандар мен мырзалар, Enjoy. Қазақстанға келгендеріңізге рахметпін. Осында келіп, менің өнеріме тәнті болып, форумға қатысып отырғандарыңызға ризамын. Барлығы сізді асыға күтті. Сіз бүгін бізді немен қуантасыз, қандай жаңалықтарыңыз бар деген барлығының көкейінде сұрағы бар. Сол себепті мен көп созбай сұрақтарыма көшейін. Димаш мырза, бірінші сұрақ. Қазіргі әлемде музыканттың рөлін қалай көресіз және музыкаңыз арқылы қандай миссияны жеткізгіңіз келеді? Жалпы заманауи қоғамда музыканың, поэзияның, кино саласының, мәдениеттің орны ерекше. Соның ішінде қазақ халқының тарихы терең, мәдени құндылықтарға бай халық екенін бәріміз де білеміз. Қанымызға туа біткен өнер алып күш екендігі де белгілі. Соған дәлел ретінде Хакім Абай атамыз әдемі сөздерді арнаған. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап арқалан дейді. Осы өлең жолдары менің жалпы айтқанда мансабымның, тыңдарман қауым алдындағы жауапкершілігімді тағы да бір мәрте айқындай түскендей, жалпы Тәңір берген өнер жолымды әлем халықтарының мүддесі үшін ұтымды пайдалануға ниет етіп жүрмін. Ең алдымен осы мінберде тұрғанымның өзі Алла тағаланың, ата-анамның, ұстаздарымның, бауырларымның қасымда шашбауымды көтеріп, демеп қолдап жүрген командамның, әрине әлбетте көзі қарақты көрермендерінің арқасы деп білем. Жүрегімді әуелететін үлкен армандарым бар. Соның бірегейі өнерім арқылы күллі әлем халықтарының арасындағы мәдени дипломатиялық қарым-қатынасты
нығайта түсу, оларды бірлікке, бейбітшілікке, достыққа шақыру. Сізді тек әнді керемет айтама десем, сөзді де керемет айтады екенсіз, иә? Қосыласыздар ма? Не деген сөз тіркес, не деген сөз байлық, нағыз қазақи жігіттің тәрбиесі, білімі бойында сіңген деп ойлаймын. Бірекелді Димаш мырза, өте қуаныштымын. Мен де халықта дән риза. Келесі сұрағымыз, сіздің музыкаңыз әртүрлі халықтар арасындағы бейбітшілік пен түсіністікке қалай көмектеседі? Өте орынды сұрақ. Жалпы, осы сәтті пайдаланып, көрермендерге бір қызықты сауал қойғым келіп тұр. Ең алдымен, әлемдегі ең жиі пайдаланылатын қай тіл екендігін атай аласыздар ма? Қытай деп жатыр, орыс дейді біреу. Бәрекелді. Тағы қандай нұсқалар бар? Подсказка берейін сіздерге. Қазақ тілі, бұйырса, солай болсын. Бұл кісілер... Керемет жауап. Музыка тілі, әрине, әлбетте. Жалпы, музыка тілі, музыка дегеніміз грек тілінен аударғанда, муза өнері дегенді білдіреді. Муза өнері сазды көркем бейнеге негізделген. Бұл өнер өзінің эмоциялық әсер арқылы музыка адамзат тарихында қоғамдық идеялық, мәдени тәрбиелік және эстетикалық рөл атқаратындығы бәрімізге мәлім. Жалпы музыка адам сезімін, ойын, оның ерік күшін дыбыстық формада суреттейтін қатынас құралы, бәріміз де білеміз. Осы орайда ұлы өнермен қаруланған әрбір өнерпаз қоғам мүддесі үшін өскелең ұрпақ алдында рухани азық болатындай коммерциядан бөлек тың дүниелерді туғызуға жауаптану керек. Өйткені қалай қарасаңыз да әртіс адам тікелей болмасын өскелең ұрпаққа рухани тұрғыда дәріс беріп жүр. Дәріс береді. Идеология болу керек бастысы. Идеологиямызды дұрыстау керек деп ойлаймын өз басым. Осы сәтті пайдаланып, менің әрбір концерттерімді әлемнің кез келген түкпірінде лық толы стадиондармен қолдап, қоштап жүрген барлық әлемдегі тыңдармандарымның алдында басымды иемін. Көп рахмет. Жалпы біз әр концерт сайын өзіміз жүргізіп жүрген санағымыз бар, статистикамыз бар. Және де соңғы оққанымыз менің концертімде, соңғы концерттердің бірінде 80-ге жуық мемлекеттен келген көрермендерінің бір стадионда табылуы мені құдды бір әлем халықтарының достығы бір арнаға тоғысып жатқан туған айдай толық әдемі әлем жанұясын көргендей сезімге бөлейді. Бұл сезімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Әлемдегі ең тамаша сезімдердің бірін бастан өткіруге Алла тағала маған бұйырған екен. Сол себептен осындай бақытқа кенелтіп жүрген өзімнің жерлестерім, туғандарым, ағайындарым әрбір аяқ алысымды қолдап, батасын беріп жүрген қазақ халқынан бастап, бүкіл әлемдегі жанкүйерлеріме мың мәрте тағы да рахмет айтамын. Не деген көрегенділік, өйткені сіздің аузыңыздан қазір қаншама жастар сізді тыңдап отыр, қаншама жастар үлгі алып отыр, өнеге алып жатыр. Осы сіздің сөздеріңізден кейін әрі қайсында жалын оты пайда болып, Қазақстанның атын одан сайын шарықтата береді деп сенемін. Енді келесі сұрағыма
көше отыра, туған жерге деген сүйіспеншілік сіз үшін нені білдіреді? Және бұл сіздің шығармашылығыңызда қалай көрінеді? Рұқсат етсеңіз, бұл сұраққа мен кішігірім философиялық тұрғыдан жауап берейін. Америкалық және англиялық жазушы, атақты публицист, философ Томас Пейн былай деп айтқан екен: жер менің отаным, барлық адамдар менің бауырларым, барлық игі істер менің дінім деген. Осы орайда мен өзімнің ұлтымды сүйе тұра, халқымды сүйе тұра, отанымды сүйе тұра, адамзатты ұлтқа, дінге, тілге, нәсілге бөлмейтіндігімді атап айтқым келеді. Біз қазақ халқы данышпан болған халықпыз, данышпан халықпыз, дана халықпыз. Әрбір адам өзі үшін жауап беріп, қасындағы достарына жылы шыраймен қарым-қатынас құра білсе, ол адамның өзінің өне бойына ғана тән үлкен алып даналығы деп білем. Сол секілді мемлекетте біздің ата-бабаларымыздың қасық-қаны қалғанша осы жерге таласып, өскелең ұрпаққа үлкен мирас болсын деп, мәдени тұрғыдан да, территориялық тұрғыдан да, басқасынан да үлкен мұра қалдырған. Сол мұраны кірлетпей, әдемі үлгі болып, татулығымызды көрсетіп, әлемге құшақ жая қарсы алуға дайын екендігімізді көрсетіп, өресі биік халықтың ұрпағы екендігімізді дәлелдеуіміз керек. Әлемде бейбітшілік болу керек. Отанға деген сүйіспеншілік, ұлтжандылық, ұлтшылдыққа айналмау керек. Ұлтшылдық ол менің ойымша өресі төмен адамдардың ісі. Мен әлемнің көптеген мемлекеттерінде болдым. Менің концерттеріме келетін халық аса қатты политикаға, басқасын жақын жүрмейтін халық. Сол себептен өзінің ізгі ниетін арқалап, әр мен концертіме келгенде мен қазақ болатұғым, ол кісілер Англияның өкілі болсын, француз өкілі болсын, Америка өкілі болсын, Қытай өкілі болсын, серб болсын, орыс болсын, бәрібір. Ең бастысы адам мен адам арасындағы дұрыс рухани информация алмасу бар. Оған біздің санамыз әрқашанда жетуге дайын болу керек. Әлемде бейбітшілік болу керек. Отанға деген құрмет болу керек. Тілге деген құрмет болу керек. Тілге. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген дана халқым. Айтылған сөздерімді, айтылған ойымды рұқсат болса Сұлтанмахмұт Торайғыровтың сөзімен толықтырайын тағы да. Сүйемін туған тілді, анам тілін. Бесікте жатқанымдақ берген білім, шыр етіп жерге түскен минутымнан құлағыма сіңірген таныс үнім. Сол тілменен шешем мені әлдилеген, еркелеткен құлыным, жаным деген. Сол тілменен бірінші білгізілген ана деген сүйгендік сөз әмменен дейді. Халқымыздың тарихына, халқымыздың болашағына, өскелең ұрпақ үшін қасық-қаны қалғанша бізге мирас етіп қалдырған ата-бабаның мұрасына немқұрайлы қарамай, өзіміз бірлікте болып, тілімізді құрметтеп, халқымыздың қадір қасиетіне жетіп, бір-бірімізді сыйлап, әлемге құшақ жая қарсы алатындай әдемі деңгейде әдемі өмір сүруге жеткізсін.
Әмин. Өте керемет. Димаш мырза, осы залда, осы форумда отырған жандардың барлығы кәсіпкерлер. Және де жай кәсіпкерлерге емес, біздің Қазақстанның экономикасына үлкен үлесін қосып жүрген кәсіпкерлер, және де сіздің жаңаға туған жер, тіл туралы айтқан сөздеріңіз олардың жүрегіне жетіп, құрметті кәсіпкерлер, енді сіздер де осы рухта ала отыра Қазақстан атын кәсіпкерлік жағынан таныта беріңіздер деген тілектеміз. Келесі сұрағым, Қазақстандағы мәдениет пен өнерді қолдауға және дамытуға бағытталған арнайы жобаларыңыз немесе бастамаларыңыз бар ма? Алла қаласа, алдағы уақытта, алдағы жылдары үлкен жобаларды қолға алуды жоспарлап жүрмін. Неге десеңіз, Мұхаммед Али айтқан ғой, өмірде бәрі өтпелі негізінде. Тек қана Алланың құдіреті өтпелі емес дейді. Сол себептен менің кішкене ұятта болса айтайын, атым шығып тұрған кезде, мүмкіншілігім қолда бар кезде, халықаралық аренаға қолдан келгенше өзімнен кем түспейтін қазақтың ұл-қыздарын болашақта қолдап, жол сілтеп, жақсы менеджерлермен таныстырып, үлкен агенттерге көрсетіп, жол салғым келеді. Неге десеңіз, менің де дәуреnim өтпелі. Бұл күн бүгін бар, ертең жоқ. Ең бастысы осы дәуренім жүріп тұрған шағымда қазаққа, қазақтың мүддесі үшін пайдамды тигізе алсам, одан басқа менің арманым жоқ. Өмірге келгелі 5 жасыма дейін бала есебінде өмір сүрдім. 5 жастан бастап қазір 30 жасқа келдім. 25 жыл музыкадан дәріс алумен келе жатырмын. Биыл докторлық дәрежемді қорғаймын. Сол себептен қазір ақыл тоқтататын жасқа келдік. Бір түсініп, ой түйгендерім бар, жинаған үлкен тәжірибем бар. Сол тәжірибеммен үлкен әнші болуды, үлкен өнерпаз болуды армандап жүрген жас жеткіншектерге өзімнің тәжірибемен бөлісіп, қолдан келгенше қолдау көрсететін үлкен жобаларды қолға алсам, және сол жүзеге асса, менің үлкен асқақ армандарымның бірі орындалғаны. Керемет. Мына жерде көп адамдар, балалары бар, отбасылы адамдар, балалардың жалпы кәсіптен бөлек өнерге беретіндер де бар деп сенем. Сол себепті осы орайда сізден сұрағым келіп тұр. Жаңағы жобаларды қашан күтсек болады? Рахмет. Енді бәрі Алланың қалауымен, орысша айтқанда, мы предполагаем, Бог располагает дейді ғой. Сол себептен енді жоспарларды нақты дәл осы уақытта болады деп айтпай қойын. Арғы айтып семіз шық дейді қазақта. Сол себептен егерде жаңалықтарым болатын болса, оны міндетті түрде әлеуметтік желілерде немесе басқасында жолдар арқылы халықпен бөлісетін болам. Керемет. 30-да орда бұзып, ағалық бір өзінің махаббатын бергісі, жолын сілтегісі келетінін Димаш мырзаны көріп отырмыз. Бұйырса, мен өте қатты тілекшімін. Негізі жақында өзімнің де кішкентайлы болдым. 9 айлық қызым бар. Құтты болсын. Рахмет. Есімі Мариям. Аманатым осында отыр. Анасы. Негізі кеше үйге келген кезде біз сөйлестік та, мен ол жерде дайындықтан шыққаннан кейін менің естуім бар. Кішкентай кезіңізде сізді бір-ақ сағатқа Қанат мырза мен Света ханым ойнауға жіберетін еді, футболға деп. Қалған уақыттың барлығын сіздің уақытыңызды өнерге арнайтын еді деп. Сөйтіп мен ойлап қоям ғой, енді New Vision'ның аурасымен үйге келіп, кәсіпкерлік мышлениемен үйге келген ғой, мен айтам, ең мықты проект негізі балаң ғой. Бұйырса, сіздің жолыңызда нәсіп етсін деп тілеймін барша осы біздің жас жеткіншектерге, қазақ жастарына. Аумин, аумин.
Мен жете алмаған жетістіктерге, мен бұза алмаған қамалдарды бұзатын ұл-қыздарымыз көп болсын. Менің жетістігім тек қана үлгі есебінде ғана ол кісілерге жұмыс істесін, бірақ менен оссын деп тілейік. Әмин. Керемет. Димаш мырза, жаңа енді сіздің балалық шағыңызды қозғап отырдық. Жаңа айтып жатқан сөзіміз ол 30-ға келіп орда бұзып жатсыз. Оған өте қатты қуаныштымыз баршамыз. Енді осы орайда сіздің өміріңіз жайлы бейне баянға назар аударсақ деп ұсынам. Қалай қарайсыз? Керемет. Назарларыңыз экранда болсын, құрметті ханымдар мен мырзалар. Димаш Құдайбергеннің өмірі жайлы бейне баян. Өмір күндер менен күндер жалғасқан, өмір мұң менен шаттық алмасқан, сағым болып қалған. Өмір сүйіктетіп сүюді үйреткен, көңіл қолас еткейден еліктен, сарлары көп шалған. Өмір сағын қоштарман, самға бошарман, ақ бұлттай арманға махаббат үні талмайтын, шараланбайтын болса жалғанда, кейде жас көктем бол, тым өктем бол, дауылдатсаң дағы өмір. Ризамын мен саған, ғашықпын мен саған, аялаймын бағалаймын, тағдыр жылатпа арманың жолында мені, құлдап өмір қылатпа. Қателесіп өкіндіріп кешірім сұратпа. Gustavo cantante casado, Dimash Құдайберген. Dimash, please welcome Dimash. Келер ертең тағы жаңа шақыт күн, әттең тоқтам жоқ шіркін уақытта, ағым болған жаны ұшып келеді, оны аялдар жоқ па мекені, амалым не қайран. Аққара алмасқан, мағыналар басқан, ашылар парақтан. Сапарлас тос табыстырған, қош айтыстырған, өмір жаратқан, сен сертпеккен менді, келсең енді қол созғайсың маған. Өмір ризамын мен саған, ғашықпын мен саған, аялаймын бағалаймын, тағдыр жылатпа
қателесіп өкіндіріп кешірім сұратпа кешірім сұратпа Димаш Құдайберген. Осы жерде бір сөз айтқым келіп отыр. Егер де сіз ойласаңыздар, сіздердің қолдарыңыздан келмейді, сіз бір шыңға шыға алмаймау, бұл менің ешқашан 10 ұйықтасам да қолымнан келмейді, бұл өмірде болмайды десеңіздер, міне, болады бәрі. Өте ризамын. Көп рахмет. Димаш мырза, енді қазір біз барлықтарыңызды таң қалдырамыз. Сізді әнші ретінде барлығымыз танимыз. Бүгін мықты оратор ретінде де таныдық сізді. Енді сіздер мүмкін білмейтін, қазір Димаш мырзаның жаңа қырын ашатын боламыз. Димаш мырза, сіз режиссер ретінде өзіңіздің жұмыстарыңызды жасап жүрсіз деп естідік. Сол қаншалықты шын және де қандай жоба? Жалпы бұл нәрсеге жетекшілікті талантым тасып баратқаннан кейін алған жоқпын. Бұрыннан бастап, жасөспірім кезімнен бастап, әрбір сахнаға алып шығып жатқан, көрерменнің назарына ұсынып жатқан дүниелерімді өзім сүзбеден, сүзгіден өткізем. Мысалы айта кететін болсақ, осы уақытқа дейінгі қатысқан байқауларымның әндерін өзім таңдап, оның өрлеуі қандай бағытта болу керек, жалпы айтқанда музыкалық продюсерлік жұмыс деп аталады. Қай композитор болмасын ән ұсынса, оны міндетті түрде менің өңдеуіммен ғана болады. Сол кезде ғана орындаймын. Және де, мысалы, I Am Singer жобасында да барлық әндерді өзім продюсерлік еткем. Тамаша талантты Ерлан Бекчурин деген Оралдың азаматы бар. Сол ағамыз аранжировкасын жасаған болатын. Менің ойларыма сүйене отырып, мысалы, көптеген Уолтер Афанасьев сынды, Қытайдағы, Еуропадағы көптеген композиторлердің жұмыстарын орындағанда да, соның ішінде Игорь Крутой ағамыздың да әндерін орындағанда да, бәрі менің талабым бойынша орындалатын. Мен қалай айтам, қалай орындалу керек, қалай жазылу керек, қандай үлгіде, қандай бағытта шығу керек ол ән, оны өзім талаптанып орындатқызатынмын. Және де клип түсіргенде де дәл солай. Әрине, кәсіби мамандардың ойына сүйенемін, олардың көзқарасын, кәсіби білікті көзқарасына көзім саламын. Соның ішінде соңғы уақытта әлемдегі тұрақсыздық бойынша, халық пен халықтың араздығы бойынша көп уайымдайтын тұғым. 25 жасымда бастап 3 жыл қатарынан жазған туымдым, оны басқа біреудің еншісіне беріп қойып, немесе басқа біреу клипті қалай түсірсе де солай түсіре берсін деп беріп қоюға менің дәтім шыдамады, сөздің шыны керек. Сол себептен бұл әннің әуенін жаздым, және де бейнеклиптің сценарийін жазған болатынмын. Шығарманың аты The Story of One Sky. Қазақша айтқанда бір аспан тағдыры. Жалпы қазіргі таңда менің ең көңілім толмайтын мәселе адамдардың миының аздығы. Көп адамдардың миының аздығы. Жалпы халықты айтып тұрғаным жоқ, бұл жерде оны бірден алдын ала айтып алайын. Осы сөздерім үшін менің қасымдағы достарым, бауырларым, үйдегілерім біраз уайымдап қалуы мүмкін. Бірақ
халық пен халық ешқашанда ол деңгейге түсіп, өз бетімен ешқашанда аразаспайды. Аразастыратын өздеріңіз білесіздер, кімдер екен. Әлемде бейбітшілік болу керек. Әлемде халықтың ойы, руханияты, мәдениеті бір-біріне келмесе де, бір арнаға тоғыса білуі керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда ұлтқа, тілге, дінге, нәсілге бөліну белең алып кетті. Соның кесірінен бір айналдырған, көп емес адамдардың кесірінен, мемлекеттердің басында отырған көптеген халықтар зардап шегіп жатыр. Осы тұрғыда бір кішкене ой салғым келіп отыр. Негізінде біз өзімізді жеткіншектерден, сәбилерден ақылды санаймыз ғой, көп жерде. Оларға еңбекке баулуды, білім алуды, өмірге, жалпы қоғам ортасына баулыту үшін көп дәріс береміз, көп нәрсені түсіндіреміз, өсіп жеткенше дейін көп ақыл айтамыз. Бірақ балалардан да, сәбилерден де үйренетін бірақ нәрсеміз бар, біз соны ұмытып кеттік. Әлемде айналдырған, кішкене ғана, шағын ғана адамдардан зардап шегіп жатырған миллиондаған сәби бар да, ал 3-4 сәбидің кесірінен миллиондаған үлкен адамның қырылып жатқанын ешқашан естімеппін. Сонда кім ақылды? Кім ақылды? Болашақтағы балаларымыз үшін, халқымыздың болашағы үшін, әлем болашағы үшін менің және де сіздердің алдарыңызда, халықтың алдында, әлем жұртшылығының алдында осы позициямды пайдаланып, естір құлақ болса, естір деген ниетпен бейбітшілікке үндеу тастау үшін осы шығарманы жазған болатынмын. Сценарийін мен жазғам, оқиғасын режиссері Алина деген тамаша режиссер досымыз бар. Сол кісінің жұмысына назар аударсаңыздар. Рахмет үлкен.